Эздегенде табылатын қасыннан күн бар қызыл көңілі бар қызғалдақтай ашылған көріскенше сағыныштан жетейтін күн бар жақын бала күнгі досыңнан жан досым өстем болсын мерейің әр қашан жеңісіңді көрейім сырымыз да бітпесін жырымыз да бітпесін жырымыз да бітпесін қос бұтағы секілденіп ағаштың қатар тұрып гүлімізді санаштық жол тапсақ та бірге жүріп жолдастық адассақ та бірге жүріп адастық жан досым өстем болсын мерейің әр қашан жеңісіңді көрейін сырымыз да бітпесін жырымыз да бітпесін жырымыз да бітпесін. Бәрекелді, бәрекелді. Уақытын үнемдеу үшін екі куплет айттық. Жарайды ма? Тамаша болды енді. Өздеріңіз білетіндей құрметті көрермен, бізде бүгін қонақта Мирас пен Қалабек жаңалықтар. Қош келдіңіздер дейміз. Енді дәл осы сіз орындаған мына жан досым әнін әрине дос жарандарыңызға арнайсыздар ғой. Десе де өмірдегі ең жақын досыңыз жұбайларыңызға бір-бірлеріңізге арнайтын сияқтысыздар. Қоямыз ба? Жалпы бұл өлеңнің енді мазмұнын тыңдасақ, жан достарына, жан достарға арналған ән. Сол себептен бүкіл біздің жанкүйерлеріміз, достарымыз, тыңдармандарымызға арнап осы дос туралы жыр әнін орындады. Қабыл алыңыздар. Керемет, керемет. Енді көктем келді, иә. Күн жылына бастады, көңіл күй көтеріңкі, иә, бәрінде. Және де алдымызда көп те мерекелер келе жатыр. Айтыңыздаршы, алдың сенші Наурыз келе жатыр, 22-ші Наурыз бар, көрісу мейрамдары бар. Сол мерекелерде жиі үйде атап өтесіздер ме, әлде гастрольде боласыздар ма? Енді өнерде жүргесін, әрине гастрольдік сапарларда жиі боламыз. Бірақ енді сол күні, 8-ші Наурыз күні үйде түнесек, үйде болсақ, басқа қалаға бір жаққа кетіп қалмасақ, таңертең ерте тұрып, сағат 6-да тұрып, Арыстанбекпен бірге тұрып деген, иә, ұлымды оятып, бізде 3 қыз, 1 ұл. Сол ұлымды оятып, екеуміз барып, гүлдер алып, үйге келіп, бәрін дайындап, сосын мамамыз, құралай, қыздарымыз тұрғанда оларға гүл сыйлап, сөйтіп күніміз басталады. 8-ші Наурызда гүлмен басталады. Иә, бәрімізде. Керемет, керемет. Тамаша. Ал енді өздер жаң айтып өткендей бір жан доссыздар, иә, жұптарыңыз өнерде де, өмірде де жазылмай келе жатыр. Оған әрине көп деген көрермендер қызыға қарайды, жақсы көріп тамсана қарайды, үлгісіздер. Бұның бір рахмет, рахмет. Сіз сұхбаттардың барлығында бұл арқау болатын әңгіме екені сөзсіз. Шүкір. Біз енді мен ешқашан өзімізге бір реклама, қалай қазақша? Жарнама. Ешқашан жарнама жасап көрген жоқпын. Біз осындай өнегелі, үлгі тұтатын бір көп балалы отбасымыз деп. Бірақ Құдайға шүкір осы көрермендерімізге тілегім, ниетім, иә, Алла разы болсын сізге деп өзімнің тілегімді айтқым келеді. Себебі әрқашан бізді көтермелеп жүреді көрерменіміз. Біздің балаларымыз сіз сияқты болсын деп тойымызды бастап беріңізші ырымдап, енді қазақ болғасын ырымшылық халықпыз, қызымызды ұзат беріңізші деп, сонда я болмаса тұсауын кесіп беріңізші деп шақырып жатады. Оның үлке біз үшін ол үлкен баға. Сол Алла абыройымызды түсірмесін деп ойлаймын. Мінекей дәл қазір өздеріңіз көріп отырғандай мына үлкен LED экраннан көресіздер, дәл қазір сіздердің үйлену тойларыңыздан үзінді көрсетіп отырмыз. Енді мені қызықтыратын сұрақ, осы үйлену тойға дейін бір бірлеріңізді қалай таптыңыздар? Енді консерваторияда оқып жүрдік. Құралай Семейдің қызы, мен Ақтөбенің жігітімін. Сөйтіп Құралайға бір жақсы ұсыныс түсті. Студент кезде ақша керек қой. Иә, сонда неке құю сарайына Құралайды шақырады. Сол жерде жас жұбайларды әнімен сүймелдеп, сөйтіп не өтсін деп, іс-шара өтсін деп. Сөйтіп Құралайға қасына сосын ер жігіт керек болады.
Я құрлай таңдап жүр, таңдап жүр енді. Ішіндегі ең әдемі сұлу бие, бір ашашты, даусы әдемі, жігіті таңдаған ғой. Даусы да өзіме сай келді. Шүкір, шүкір. Я кемет бұл видеода сізден Мирас мырза бақыт деген не деген сұрақ қойыпты бұл видеода. Айтыңызшы, бақыт деген не қазір? 24 жыл өтті. Өзгерді ме сол ұғым? Жалпы бақыт деген енді ол бір сөзбен айту қиын шығар. Сен қалай ойлайсың туралы? Бақыт деген енді жан жақтағы дос жарандар жанағы. Ата-анамыз, балаларымыз, төрт құбыламыз аман. Денсаулықтары, денсаулықтарымыз жақсы, соның бәрі өзі бір бақыт деп ойлаймын. Оның үстіне жаңағы еліміз аман, жұртымыз тыныш, соның бәрі бақыт қой. Мен сөйтіп ойлаймын. Ал сен қалай ойлайсың, Мирасик? Иә, әрине, отан отбасынан басталады дейді. Жарым қасында. Сол от енді ең бірінші енді бәріміз пендеміз, адамбыз ғой енді. Ең бірінші ең жақын адамдарың аман сау болса, анамызбен бірге тұрамыз, бауырларымыз, келіндеріміз бар, Құдайға шүкір. Сол бас амандығын берсін, балаларымыз жаңа құрлайтып жатыр ғой. Төрт құбылан тең болып, айналамыз аман сау болған. Ол енді бірінші бақыт шығар. Сонымен қатар еліміз аман, жұртымыз тыныш болып, еліміздің мәртебесі әрқашан биік болған. Туған жеріміз, еліміз жасасын, мәңгілік болсын деп тілейміз. Соның бәрі бақыт енді. Енді алдағы уақытта түрлі-түрлі шығармашылық жаңалықтарыңыздың бар екенін естідік, концерттерінде болатынын біліп қалдық. Бірақ оның барлығын шағын жарнамадан кейін көрермендерімізге хабарлаймыз. Сондықтан құрметті көрермен, алыстамаңыздар, бізде шағын үзіліс. Оян. Оян. Таң жақсы жаңалыққа толы болсын, құрметті көрермен. Дәл қазір бізде студияда Мирас пен Құралай Бекжановтар. Қош келдіңіздер дейміз тағы бір мәрте. Енді жарнама кезінде біраз дүниенің басын ашып айттық, қалжыңдадық та. Күліп те алдық. Езуіміз міне қазір кішкене бұлшықеттер ауырып отыр. Айтыңыздаршы, алдағы шығармашылық концерттеріңіз жайлы. Осы наурызда көрермендерімізге дайындаған дүниелер көп сияқты. Иә, бұйырса Алла қаласа мамыр айында, Алла қаласа бұйырса, біз Құралай екеуміз халықаралық отбасы күніне орай сахнада Мирас пен Құралай деп жақсы бір үлкен біздің ән атты шығармашылық кешімізді берейін деп жатырмыз. Республика сарайында 15 мамыр күні қайталап айтайын. Сол концертімізге баршаңызды шақырамыз. Концерт жақсы болады деген үміттеміз, сенімдіміз. Келіңіздер, өте ұнайды. Себебі ол концертте енді басқа қырларымызды көрсетеміз. Отырар сазы симфония халық аспаптар оркестрінің сүйемелдеуімен әндеріміз айтамыз, классикалық әндерімізді айтамыз. Баламыз отырар сазымен бұйырса алқыса күйін тартады, соған дайындалып жатыр 12 жасар баламыз. Қызымыз роялмен өлең айтады, сөйтіп енді отбасылық күні болғасын, отбасымызбен бірге бір өнерімізді көрсетейік, бір есеп берейік деген сияқты. Алла қаласа соған дайындық басталды. Және достарымыз Қанат пен Света Айтбаевтар. Иә, кеш қонақтары Қанат Света достарымыз болады. Сол себептен барша біздің жанкүйерлерімізді, қонақ тыңдармандарымызды баршаңызды. Алматылықтарды, Алматыға келген қонақтардың бәрінде 15 мамыр күні халықаралық отбасы күніне орай Республика сарайында сіздерді концертке шақырады, Мирас пен Құралай деп жарнама жасап жүрмейміз бе? Келіңіздер. Енді айттық қой, 24 жыл бойы дос болдыңыздар, ері зайыптысыздар. Енді мен сізге дайындаған сұрақтарым бар, кім бір-бірін қаншалықты білесіздер, соны тексеріп көрейік. Негізі жеңіл сұрақтар. Ал кішігірім сынақ болсын. Енді бірінші Құралай ханым сізден бастайық. Мана айтқан сұрақтарым ғой. Ол бір сұрақ, бір сұрақ айтқан жоқ. Иә. Негізі құрметті көрермен, Мирас мырза мен Құралай ханым өте әзілді жақсы айтады, және әзілді жақсы көреді екен. Оған көзім жетіп отыр. Ал бастайық, көрейік. Құралай ханым, Мирас мырзаның қолы босағанда қандай іспен айналысқанды жақсы көреді? Қолы босамайды ғой телефоннан. Сон айтайын деп атқан. Мирастың қолы ешқашан босамайды. Себебі деген қолы босаған уақытта қолында телефон тұрады. Телефонға қарайды. Дұрыс қой. Дұрыс. Мирас мырза қаншалықты қызғаншақ? Мирас мырза бірақ қатты қызғаншақ деп айта алмаймын. Бірақ дегенмен орнында бір орнына қойып қоятын уақыттар болады. Өзінің сезімін қалай білдіреді? Любовь моя деп. Ау.
Мирас Мырзаның өмірлік ұстанымы қандай? Халқын алды етіп айтпай қойғанда болатын еді. Ажықта мамамыз қарап отыр деген сияқты. Мамамыз біледі. Мирас Мырзаның өмірлік ұстанымы қандай? Абырой ең басы. Бауырлары, отбасы. Бірінші орында. Мирас Мырзаның бала кезінде кім болғысы келді? Бала күнгі арман есіңізде ме, Мирастың? Бала күндегім, что-то маған мен сұрамаппын да, Мирас? Әнші. Осы жерден шыққасын айтамын. Ал енді Мирас Мырза, өзіңіз айтыңыз. Иә, өзіңіз айтыңыз. Кім болғыңыз келді? Жалпы мен деген темір терсекке жақынмын. Иә, кішкентай кезімізден сол моторларды өзіміз жинап, машиналарды шын моторларды шашып тастап, жинап, сөйтіп темір терсекке құмарым болған, өз кезінде инженер боламын деген ойым болды. Иә, бірақ мамам, анамыз музыка мектепке өзі алып барды. Сосын музыка колледжіне, музыка колледжіне сен төс, әнші бол деп мамам жалпы жол бағытты көрсетіп отырды. Сол үшін мама, бізді тыңдап отырсан, рахмет саған. Иә, музыкаға бармағанда мұндай келіншекті қайдан табам? Сен вообще қатырдың? Қатырдың ба? Прямой эфирде. Жо, дұрыс айтып отыр, дұрыс, өте дұрыс. Осылай ашық болу керек. Меніңше бізге сондай жетпей жүрген секілді. Енді Мирас Мырзаның сүйікті тамағын біз бәріміз білеміз, ол беш бармақ, бірақ мүлдем жей алмайтын, жегісі келмейтін тамақ. Жалпы Аллаға шүкір, Мирас тамақты жегім келмейді, тамақты таңдамаймын. Таңдамаймын, мынауым дұрыс емес, мынауым бұрыс емес деп ешқашан айтпайды. Алдына келген тамақтың бәрін сондай бір тамсанып, рахатталынып жейді. Тұзы көп болса да жей беремін. Суды ішіп алып отыра бересіз деңізші. Мирас Мырза ашуланған кезде ең бірінші қандай сөз айтады? Ашуланғанда алғашқы белгілері. Жалпы ол сөйлемей қойды, қабағым түйілгеннен уже байқаймын. Содан кейін қабақтан байқаймын. Мүмкіндігім болғанша Мирасын астына түсем, содан кейін ұмытып кетеміз. Керемет. Менің енді сұрақтар Мирас Мырзаға. Мирас Мырза, Құралай ханымның сүйікті түсі? Сүйікті түсі? Ақ. Ақ түс. Дұрыс па? Бір түс пе тек? Жоқ. Қызыл дедім ғой мен жаңа саған. Біз негізі дайын болған емеспіз бұл жерде болған жоқ. Осы бірақ сұрақ айтқан ғой. Жоқ, жоқ, жалпы үйде бәрі ақ болсын, ақ болсын деп өтесің. Иә, ол енді үйде ғой. Ақ киген көйлектерім қызыл. Ол көйлек сатқан жоқ, ол түсті деп сатып отыр. Ақ пен қызыл бола қойсын, иә? Қандай гүлдерді жақсы көреді? Рауша. Рауша гүлдерін. Құралай ханым ашуланғанда не істейді? Ашуланғанда ол да сөйлемейді. Сөйлемейді, тырысып қала ма? Иә, тырысып қалады. Жиі қандай сөздерді айтады? Күнделікті жиі-жиі еститін сөзіңіз? Ой, ол айтатын сөздер көп қой. Иә, мотивация береді, сен ең кереметсің, сен ең әдемісің, сен ең сұлусың деп маған. Иә, өзім ұялып қаламын. Иә, енді, енді соңғы сұрағым, Құралай ханымның арманы қандай? Қазір, бала кезіндегі емес, қазіргі арманы қандай? Армандары одан көп. Сол армандарының бірі, енді Алла қаласа бұйырса, балаларымыз бой жетіп қалды, қыздарымыз. Иә, енді олардың алғашқы өмірі әйтеуір барлығы жақсы болып, тегін тауып, иә, отбасын құрса екен деген сол енді кішкене мазалап жүрген сияқты сондай сұрақтар біріншіден. Енді сол армандарыңызды жетулеріңізге тілектеспіз және алдағы